Бәріне сәлем. Менің есімім Эстель Насинова. 14 жастамын. Мен Қырғызстанның Бішкек қаласында дүниеге келдім. Бішкек природа там очень класс. Бішкек қаласының табиғаты өте керемет. Әр көктем сайын әдемі гүлдер гүлдейді. Және мұндай көктемгі көңілге мені шабыттандырып дамуға талпыныс береді. Мы там жили. Біз Қырғызстанда 2 жыл тұрдық. Содан кейін Нұрсұлтан қаласына көшіп келдік. Музыкалық мансабымды осында бастадым. Иногда мы. Кейде Бішкектен менің достарым осында келеді. Мен оларға Қазақстан туралы айтамын. Қазақстан мен Қырғызстан сүйікті екі отаным болғандықтан, мен бұл екі елімді өте жақсы көремін және мақтан тұтамын. Бұл өте керемет сезім. Мен осының арқасында шабыттанамын. Я занимаюсь современными танцами. Мен заманауи бимен айналысамын және чир спорт пен хип-хоп бағытында Қазақстан құрамасындамын. Командада 20 адам. Жыл сайын бізде жаңа бағдарлама, жаңа билер және жаңа шоулар болады. Жарыстарға да қатысамыз. И выступаем. Я уверена в себе. Мен өзіме 100% сенімдімін. Барлық тәлімгер бұрылғанын қалаймын. Мен олармен жұмыс істегім келеді және тәжірибе жинап, ары қарай дамуға тырысамын. Эстель кішкентай кезінен ән айтып бастады. Мен ойымша бұл оның тағдырына жазылған және осы жолды өзі таңдады. Біз үлкен қызымыз Анельді вокалға келгенде оның жасы 5-те еді. Ал Эстель 3 жаста болған. Эстель микрофонды ұстап алып, мен бұл жерден кетпеймін деді. Яғни ол өз жолын сол кезден ақ таңдады және ұзақ уақыт бойы тынымсыз еңбектеніп келеді. Сондықтан да осы жоба Эстельдің өнер жолындағы жаңа бастама болғанын қалаймыз. Сәлем, Эстель. Сәлеметсізбе. Қалың қалай? Жақсы. Эстель деген есім нені білдіреді, қандай мағына? Эстель француз тілінен аударғанда жұлдыз деген мағынаны білдіреді. Қандай керемет. Олай болса, сахна өзіңдікі, жұлдыздай жарқыра. Эстель, алға! Қаяқты бейік қадамдық, жарыққа неге жаралды кім біле? Ай, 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 ай,
Салем. Чон рахмат. Салем. Өкінішті. Ал, неге, неліктен, құрметті әлімгерлер? Сәлеметсіздер ме, менің есімім Эстел Мерсинова. Мен Қырғызстаннан, Бішкек қаласынанмын. Жасым 14-те. Сонау Бішкектен келгенің үшін көп рахмет. Басқа да халықаралық жобаларға қатыстың ба? Әлде бұл бірінші жобаң ба? Я алғаш рет қатысып тұрмын. Сезім қалай? Очень классно. Өте керемет. Менің ойымша бұл жақсы тәжірибе. Мен өте қуаныштымын. Эстел қызымызға әншілік қабілет әлде жетіңкіремей тұр. Әрине оны әнді жақсы көретіні, ән айтуды жақсы көретіні бәрі сезіліп тұр. Бірақ салыстырмалы түрде Эстелге әлі де қабілетті шыңдай түсу керек сияқты болып тұр мен үшін. Сондықтан сәттілік. Эстел, бастан аяқ сен қобалжып шықтың, оның барлығы қатты сезілді. Даусын дірілдеуі қатты есілді. Демнің дұрыс аяғына дейін соза алмағандығын, соның барлығы саған бөгеттік білдірді. Сол себептен мен өз басым бұрылмадым. Әлінен басқа немен шұғылданасын? Мен бимен айналысамын және ат спортымен шұғылданамын. Мен занимаюсь конным спортом. Танцу деген естіп бастан. Хоббидан биіңізден жетістіктеріңіз бар ма? Иә, мен чирспорт пен хип-хоп бағытында Қазақстан құрамасындамын. Қазақстаны? Да. Қазақстаны. Саған жаңалық мынау. Бірақ сен Бішкекте тұрасың. Иә, мен Бішкектенмін, бірақ осында тұрамын. Ал ат спортынан? Ат спортынан менде үшінші разряд. Қандай жан жақты қыз? По конному менде жоқ, менде биден бірінші разряд. Ендеше, Дастан, өнеріңізді көрейік ті? Неге білемеске? Сұраймыз. Олдан бит сұрайық. Білеміз ба, көрейік. Биден болған дұрыс бол. Ал, Эстел мен Дастан. Вау! Эстел, давай. Yeah! Вау! Вау! Сөз жоқ, керемет. Жарайсың, жарайсың, Эстел. Мен енді бұрылмағаным өкініп тұрмын. Мен де. Бірге билейтін едік. Эстел, нөмірменде дұғау шамалық! Рахмет! Сәттілік! Сәттілік. Қанта керемет. Эстел! Жарайсың, жарайсың, Эстел. Ештең еттейді, ештең еттейді. Келі қой, маман құшақты, бәрін құшақтап, құшақтап алу барлы. Сен жан жақтысың, ән бар, би бар, ат спортына қатысасың. Сөзім жоқ, сөзім жоқ, қалай үлгеретінге таңғалып тұрмыз. Сондықтан да ештен етпейді, саған тек қана сәттілік. Мен ойланып қалдым, маған кәдімгідей қазір биші балалар керек көп тұр. Енді өзім соны асағатты сіздер сәйкілді биді қатыр алмайым, бірақ мен тобыма биші балалар келсе, сол кезде сайыс басталады. Та-дан! Эстел, біраз қиялды қозғап кетті ойын. Идеялар берді ғой. Бейінен, бейінен кейін. Тәжірбиелі бишеген көрініп тұр. Байқағаным екеуіңіздің билеу стиліңіз құсасы кетті. Жоқ, енді біз хип-хоп билеттік қой. Бір стилді билеттік қой. Хип-хоптың өзінде де жаңағы адамның өзіне тән қимыл болады ғой. Дәрбиге келген кезде ашылды ғой, Эстел. Мен де билегім келді. Әттең, сен жұлдыз болып жүрсің. Көрмей таңдау кезеңінде. Маржан, екеміз қандай би билейміз? Вальс билейміз біз, е? Екеміз еркін би ғой, еркін. Еркін тағырып қой бізге. Аяққа кроссовки киіп алып, еркін. Қозғалмайтын билер бар ма бізде? Менің тобымда мысалы сондай бір билеу керек болатын болса, амал жоқ, Дастан шақырам енді. Бір ауыз сөзіңіз ғой, жәке. Е. Ойланамыз ғой. Келсеміз ғой, өзіміз.